Баршаңызға сәлем, достар, қыз келіншектер! Бүгін біз өте жеңіл және де тез дайын болатын, арықтап жүрген қыздарға өте керемет, осыны жасап жесеңіздер, арықтайтындарыңызға мен сенімдімін. Және де өте витаминдерге бай, қазіргі көктемнің кезінде өте пайдалы болады. Сондықтан жасап жесеңіздер болады. Барлық овощтарымызды жуып аламыз. Жуып, тазалап, редисканың қабығын зебра сияқты қылып тазалаймыз. Одан соң барлығын жуып, тазалап, полукольца дейді ғой, жартысын ортасынан бөліп, жартысынан тураймыз. Барлығын турап болған соң тұз бен оливковый масло қосамыз. 1 шай қасық оливковый масло қосамыз. Болды, біздің салатымыз дайын. Өте дәмді, өте витаминге бай, сондықтан жасап көріңіздер, сіздерге кеңес беремін. Және де менің YouTube каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып, келесіде қандай видео көргілеріңіз келеді, барлығын жазып кетіңіздер. Активный болып отыруды ұмытпаңыздар. Баршаңызға рахмет! Сіздермен бірге болған Таңшолпан. Менің каналымда көріскенше!